Атырау облыстық перинаталдық орталығындағы босану залы уақытша жұмысын тоқтатады. Өйткені бұл орталық санитарлық талапқа мүлде сай келмейді. Сондай-ақ жылдар бойы ол жерде сапасы дәрі-дәрмектер пайдаланып келген. Тіпті мұнда дәрігерлер мас күйінде ота жасап, сәбилердің денсаулығына зақым келтіріпті. Мұндай ақпараттарды бүгін баспасөз мәслихатын өткізген Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Атырау облысы бойынша департаменті басшысы Нығметжан Сапаров мәлім етті. Сонда яқы Нығметжан Сапаровтың айтуынша, сәбиді құтқаруға барған департамент қызметкерлеріне перинаталдық орталықтағылар ұзақ уақыт есік ашпапты. Сонымен қатар департамент мәліметінше соңғы 2 жылда Атырау облысында 45 мыңнан астам бала дүниеге келген. Оның 442-сі өлі туылса, 432-сі дүниеге келіп өлген. Жеті әйел босану кезінде көз жұмған екен. Единственная мотивация была спасти младенца. Но, к сожалению, біз сәбиді құтқарып қалу үшін шұғыл жеттік, өкінішке орай үлгермедік. Біз тіпті Нысанбаевты қала ішінен 3 сағат жүріп саунадан ұстадық. Ал перинаталдық орталыққа жедел жеткен қызметкерлерге ұзақ уақыт есікті ашпады. Бүгін әкімдік, денсаулық сақтау басқармасы, қоғамдық денсаулық сақтау департаментімен бірігіп, облыстық перинаталдық орталықтағы дәл осы олқылықтар орын алған жерлерді уақытша жабуды шештік.